Нью-Йоркте терроризм мен күрес кодексі іске қосылмақ. Маңызды құжат президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басамасымен жүзеке асты. Елбасы қауіпсіздік кеңесі мен Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы жаһандық антитеррорлық коалиция құруға шақырған еді. Кодексті әзірлеу жұмысына әр елдің өкілдері мен контртерроризм саласындағы сарапшылар тартылды. Қазақстан тарапы өңірлік топтармен келіссөз жүргізіп, ұсынысын тыңдады. Енді кодекске 42-те өтетін Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 73-ші сессиясы аясында қол қойылмақ. Терроризм әлемнің барлық елдеріне қауіп төндіріп тұр. Сол себепті онымен күрес жолында ортақ шешім қабылдап, біріккеніміз жөн. Қазақстандық бастама өте заманауи және мемлекеттерге осы мәселені саяси жолмен шешуге мүмкіндік береді. Бейбіт өмірге қол жеткізу кодексіне қол қойылған соң жоспарланған барлық тармақ жүзеге асады деп ойлаймын. Қазақ елі ұсынған бұл халықаралық құжат серіктестікті жан-жақты қамтиды. Сол себепті Қазақстанға үлкен алғыс айтқым келеді. Осы жобаны соңына дейін жүзеге асыратындығымызға сенімім мол.